күллі ғаламның жаратушысы аса рақымды ерекше мейірімді алла тағаланың атымен бастаймын барлық мадақ пен мақтау жалғыз аллаға ғана тән екі әлемнің мырзасы пайғамбарлар падишасы хазіретті мұхаммедке және оның отбасына ардақты сахабаларына ұлық жаратушының сәлемі мен нұры жаусын төбеміздегі күннің жылу шашуы түнгі аспандағы айдың жарығы да алла тағаланың құлдарына берген сансыз нығметтерінің қатарына жатады қарап отырсақ барлығы да адам баласының игілігі үшін жаратылған ал қасиетті құрани кәрімде жазылған адамның денсаулығына пайдалы жеміс жидектерді сіз білесіз бе қасиетті құранда аты аталған жемістер мыналар құрманың құрамдас бөлігін 15 ке жуық тұз және минералды заттар Мыс, темір магний мырыш марганец фосфор натрий алюмий жемістің құрамында алмада бананда апельсинде жоқ жиырма үш амин қышқылдары бар сондай ақ құрма қатерлі ісік рак ауруларына қарсы заттарға бай адамның жүйке жүйесіне игі әсер беріп тыныштандырады терінің құрғауы еріннің тілінуі шаштың түсуі тырнақтың сынғыштығы секілді жағдайларда өте пайдалы ол сүйек пен тістің саулығына өте қажетті фосфорға бай інжір өз тарапынан түрлі дәруменге бай атап құрамында дәрумендермен қатар каротин, кальций калий фосфор қант пектин заты бар Инжирдің құрамындағы эфир майы қан құрамын жүйелендіріп оның қоюланып кетуіне жол бермейді ыстықты қайтаратын дәріні ішудің қажеті жоқ оның орнына күніне бір инжир жеп тұрсаңыз болады жүрекке сүйектердің мықтылығына ас қорыту жүйесіне көмектеседі қанды шекті тазартады келесі жеміс зәйтүн зәйтінді пайдалы ететін оның қанықпаған майлары оны тағамды қуыруға да табиғи күйінде де қорықпастан пайдалануға болады сіздің ағзаңыз өзіне керектіні алып артығын қабылдамайды диабет ауруын емдеудегі зәйтүн майының ерекшелігін айтпай кетуге болмайды соңғы зерттеулер бұл майдың диабетті қадағалап тұра алатындығын көрсетті күн сайын ашқарынға қабылданатын бір қасық зәйтүн майы иммунитетіңізді күшейтуге артық салмақтан арылуға және ас қорыту мәселелерін шешуге көмектеседі банан дәмді әрі жеңіл жеміс ағзада тез қорытылып қана қоймайды денсаулыққа әкелер пайдасы бананның 100 грамында 376 мг калий бар бұл шамадан артық сұйықтықты ағзадан шығару үшін жеткілікті ол қан құрамындағы холестериннің шамасын төмендетіп жүректі аурулардан сақтайды банан бүйрекке оң әсер көрсете алады пайдалы заттар микроэлементтер бүйрек қызметіне көмектесіп құм мен тастардан арылуға көмегін тигізеді банан жүрек айну немесе жүктілер токсикозы кезінде көмектесетін ғажап тағамдардың бірі банан қабығы жәндіктер шаққаннан кейін пайда болатын құшуға жақсы көмектеседі қабығын ішкі жағынан шаққан жерге біраз уақыт қойса нәтижесі бірден байқалады анар жидегінің құрамында дәрумендер мен калий йод темір кремий кальций сияқты минералды заттар бар ал анар шырынында шарап немесе көк шайға қарағанда антиоксиданттардың мөлшері өте көп анар шырынын физикалық лазерлік химиялық терапия мен радиациялық сәулелер қабылдағаннан кейін ішкен жүн. себебі анар шырыны емнен кейін ағзада қалып қойған зиянды қалдықтардың көзін жояды жүзім құрамындағы магний адам денесіне де мидың да тынығуына да ерекше әсер етеді ол бауыр ауруларын қан аздықты анемия емдеуде көп қолданылады дененің вирустарға қарсы тұруында күшетеді сондай ақ онкологиялық аурулардың алдын алады жүрекке жақсы әсер етеді тамырларды қатайтады қан ұюының алдын алады жүзім қартаю процесіне қарсы ағзаны жасартады жүзім шырынын ағзадағы шлактардан арылу үшін пайдаланады жүзімнің қабығында орналасқан пигменттер иммунитетті нығайтады сол себепті қою түсті жүзім пайдалырақ болып есептеледі қазіргі таңда жүзім косметология саласында бет терісіне арналған кремдер жасау үшін және целлюлитке қарсы өнімдер үшін қолданылып жүр жүзімнің еркектерге белсіздіктен арылуға көмектесетіндігі де дәлелденген видео пайдалы болса лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер